Ресми Анкара мен Вашингтон Сирияның Манбиш қаласы бойынша жол картасын қабылдап, оны 10 күн ішінде іске асыруға уағдаласты. Соған сәйкес күрт жасағы ол аумақты толығымен босатып, қолындағылар қару-жарақты тапсыруы тиіс. Бұл туралы Түркияның сыртқы істер министрі журналистермен болған кездесуінде мәлім етті. Қазіргі таңда осы келісімге сәйкес Сирия демократиялық күштеріне қарасты халықты қорғау жасағының әскери кеңесшілері Манбиждан кетуі тиіс. Енді бұл үрдісті негізге ала отырып, Түркия мен ақыш Сирияның солтүстігіндегі өзге де қалаларға қатысты өзара әріптестік байланыстарды нығайтпақ. Yol haritası YPG'nin kontrol ettiği Манбидж келісімі 10 күн ішінде іске асырылады. Яғни күрд жасағынан кейін қалаға әскерилер қашан кіреді, олар бақылауды қалай жүргізеді, аймақта кім басқарады деген мәселелер талқыланады. Манбиджден кейін жол картасы күрд жасағының бақылауындағы өзге де аумақтарда қолданыла бастайды. Келісімде бұл мәселе де қарастырылған.